Жаңа оқу жылының басталуына бір аптадай ғана уақыт қалды. Бүгінде білім ошақтарында оқушыларды қабылдауға қызу дайындық жүріп жатыр. Қазір мектептерге мыңдаған су жаңа кітаптар жеткізілуде. Жалпы бұл өңір бойынша 295 мыңдана оқулыққа тапсырыс берілген екен. Оның 80%-дан астамы білім ошақтарына табысталған. Тақырыпты тілшіміз Эльмира Сәдуақасова толықтырады. Партаға тізіліп жатқан бұл кітаптардың барлығы 3-ші, 6-ші және 8-ші сынып оқушыларына арналған. Оқулықтар мен жеткіншектер әлі таныс емес, себебі жаңартылған білім мазмұны бойынша басылып шыққан олар мектептерге енді ғана жеткізілуде. Қазір мұғалімдер қауымы әрбіреуін мұқият тексеріп жатыр. Мұрат Айхожин атындағы нөмір 1-ші орта мектебіне биыл 9700-ге жуық кітап табысталыпты. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен 13 миллион 510 мың теңге жұмсалған екен. Өткен оқу жылында біздің мұғалімдеріміз басылымдар тізімімен танысып, қажетті кітаптарға тапсырыс берді. Ол биылғы жылы жаңартылған білім мазмұнына көшетін сынып оқушыларының санына байланысты жүзеге асырылады. Бұдан бөлек 1-ші және 2-ші сынып оқушыларына арналған жазу дәптерлерін де сұраттық. Рима Жаманова бастауыш сыныптарда қазақ тілі мен әдебиеті пәндерінен сабақ береді. 22 жылдық еңбек өтілі бар ұстаз үшін балғындарға арналған оқулықтың мазмұны өте маңызды. Себебі олар жеткіншектер үшін түсінікті әрі бағдарламаны тез меңгеруге ыңғайлы болуы керек. Сондықтан да жеткізілген кітаптардың барлығы мен бірінші болып танысуда. Педагог жаңартылған білім мазмұны бойынша басылған оқулықтармен өткен жылда жұмыс істепті. Айтуынша олардың тиімділігі сол тілдік 4 дағды негізінде құрастырылған. Бұл балғындардың сөйлеу қабілеттілігін дамытады екен. Сабаққа қосымша тағы да жазу дәптерлер береді. Осы жазу дәптері кітапқа сай келеді. Осы жазу дәптерлері өте ыңғайлы балаларға. Балалар оқылған материалын тағы да пысықтап бекітеді. Жалпы үстіміздегі жылы өңір мектептерін кітап және оқу әдістемелік кешенімен қамту шарасына бюджеттен 1 миллиард көлемінде қаржы бөлінген екен. Жалпы биыл 3-ші, 6-ші және 8-ші сыныптарда облыс бойынша 21 мың оқушы білім алмақ. Олар үшін биыл 295 мың дана оқулыққа тапсырыс бердік. Бұл мақсатқа 572 миллион теңге жұмсалды. Қазіргі таңда өңірімізге барлық кітаптардың 83% жеткізіліпті. Негізі бұл жұмыс тамыздың 25-іне дейін аяқталмақ. Осылайша жаңартылған білім мазмұны бойынша басылған кітаптармен облыс оқушылары толық қамтылатын болады. Эльмира Сәдуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.